Атырауда шағын және орта бизнес саласында оң динамика байқалады. Биыл өндірілген өнім көлемі 14%-ті құрайды. Бұған қоса бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы да қарқынды. Бизнестің жол картасы 2025 бизнесті қолдау мен дамытудың мемлекеттік бағдарламасының іске асырылуы бойынша өңірде мемлекеттік қолдау механизмдері белсенді жүзеге асуда. Аталмыш бағдарлама басталғаннан бері 2010-2021 жылдар аралығында бюджеттен 22 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініп, несие сомасы 182 миллиард теңгені құрайтын 3500 кәсіпкердің жобасы қаржыландырылды. Сондай-ақ 9000-ға жуық жаңа жұмыс орны құрылды. Қазіргі таңда қарастырсақ, өткен жылмен салыстырғанда, осы бағдарлама бойынша 2020 жылмен салыстырғанда, биыл қаражат 3 есе артты. Яғни осы биыл 6,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Оның 4,9 миллиард теңгесі несиенің пайыздық мөлшерін субсидиялауға, одан кейін 1,4 миллиард теңгесі несиені кепілдендіруге, және де мемлекеттік гранттарға 170 миллион теңге қаражат бөлінді. Енді нәтижесінде 140 кәсіпкер, 1,5 мың кәсіпкердің жобасы қолдау тауып, 10 мыңнан астам жұмыс орны сақталып, және 1,700 жұмыс орындарын сақталды. 2021 жылдың 2-90 жағдайы бойынша жалпы өңірлік өнімдегі шағын және орта кәсіпкерліктің үлесі 20,8%-ті құрайды. Осы уақытта шағын және орта кәсіпкерлік саласында жұмыспен қамтылғандар саны 134 мың адамды құрап, бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5,3%-ке артып отыр. Әрине, өткен жылы көптеген кәсіпкерлер жабылуға мәжбүр болды, бірақ биыл жаңағы мен өзім сізге айтқандай, жалпы өндірілген өнім көлемін қарастырсақ, сонда өсім бар. Жаңа тіркелген кәсіпкерлер санын қарастырсақ, сонда да өсім бар. Және де жұмыс жасайтын шағын және орта кәсіпкерлерді қарастырсақ, сонда да бізде өсім бар. Сондықтан әрине, өткен жылы бізде бизнеске қиын болды, бірақ биыл ақырындап жұмыс жасалатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық инвесторлар кеңесінің отырысында шағын және орта бизнестің рөлін күшейту және оның ел экономикасындағы үлесін 2025 жылға қарай кем дегенде 35%-ға жеткізу міндетін қойды. Аталған көрсеткіштерге қол жеткізу үшін ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ахан Иғлам, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.